Фатыр сүресі. Рахман, әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын. Бар мадақ пен шексіз шүкіршілік, жеті қат көк пен жерді жоқтан жаратып, оларды мінсіз жүйеге келтірген, әрі 2, 3 және 4 тіпті одан да көп қанатты періштелерді пәрменімен жеткізуші елшілер қылған Аллаға тән. Ол жаратуда қалағанынша арттыра түседі, және жаратқандарына қалағанынша артықшылықтар береді. Алланың құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Егер де Алла адамдар үшін рахым қазынасын айқара ашатын болса, онда оның рахымына ешкімде тосқауыл қоя алмайды. Ал егер рахым қазынасын жабар болса, оны одан басқа ешкімде жібере алмайды. Ол азиз, бәрінен үстем әрі ұлық, хаким, әр үкімімен әрісінде көптеген хикметтер жататын, теңдесі жоқ даналық иесі. Уа адамдар, Алланың өздеріңе үйіп төгіп берген нығметтерін естерің алыңдар, өздерің айтыңдаршы, сендерге көктен һәм жерден ризық несібе берген Алладан басқа жаратушы ие бар ма? Одан басқа құдай жоқ. Ендеше қалай ғана ақиқаттан безіп, теріс жолға түсесіңдер. Уа Мұхаммед, егер олар өзіңді де, сөзіңді де жалғанға шығарса, онда еш мұңайма, бұл сенің ғана басыңа келген жағдай емес. Шүбәсіз сенен бұрынғы пайғамбарлар да жалғанға шығарылғандын. Соңында барлық істер бір Алланың құзырына жөнелтілді. Сөйтіп ол қай іске қандай үкім айтса, сол болады. Уа адамдар, Алланың уағдасы әлбетте хақ. Олай болса, дүниенің қу тіршілігі сендерді қызықтырып алдамасын. Сондай-ақ әзәзіл сұм шайтан да сендерді Алланың кеңшілігіне, шексіз мейіріміне құр үміт арттырып, алдап соқпасын. Шүбәсіз шайтан сендердің қас дұшпандарың, ендеше сендер де оны өздеріңе бітіспес дұшпан тұтыңдар. Ол өз жақтастарын тозақтық болсын деп, өзінің жолына шақырады. Күпірлікте қасарысқандар үшін тым ауыр азап бар. Ал иман келтіріп, игілікті істер істегендерге келсек, оларды кең кешірім әрі зор сауап, үлкен сый-сияпат күтуде. Өзінің теріс істерімен, жат қылықтары өзіне әзәзіл шайтанның азғыруымен безендіріліп, сәндетіп көрсетілген және оларға шынымен де керемет іс екен деп қараған кісі бар ынта-ықыласымен Алланың жолында жүрген адамдай бола ма? Расында Алла қалағанын адастырады, қалағанын тура жолға салады. Ендеше кәпірлерге бұлар неге иманға келмейді деп, өз-өзіңді жеп жіберердей мұншалықты таусылма. Шүбәсіз Алла олардың не істеп не қойып жүргендерін толық біледі. Алла әуелі желдерді естіреді. Сөйтіп оның құдірет күшімен ескен желдер бұлттарды қозғалысқа келтіреді. Содан біз ол бұлттарды өсімдік атаулыдан жұрдай өлі мекенге қарай айдап әкетеміз. Нәтижеде өлі жерді бұлттардан жауған жауынмен қайта тірілтеміз. Өлгеннен кейін қайта тірілу, міне осылай болмақ. Кім-дегім, үстем, күшті, даңқты, абыройлы болуды қаласа, біліп қойсын, үстемдік толығымен бір Алланың еншісінде. Сондықтан да оны бір Алладан ғана сұрау керек. Пәк, игі сөз, оның дәргейіне көтеріледі. Оны Алланың дәргейіне игілікті істер көтеріп әкетеді. Ал ел жұртқа үнемі жаманды ойлап, тұзақ құратындарға келсек, олар үшін тым ауыр азап бар. Олардың құрған барлық тұзақтары құрдымға айналып құр далаға кетеді. Алла сендерді әу баста топырақтан жаратты. Содан кейін ергісі мен әйелден бөлінген бір тамшы судан жаратты. Содан кейін біріңді ер, біріңді әйел қылып жұптастырды. Оның хабарынсыз бірде-бір ұрғашы ұрпақ көтермейді әрі тумайды. Сондай-ақ көкірегінде жаны бар қандай да бір тіршілік иесінің ұзақ ғұмыр кешетіндігі де, ғұмырының қысқа болатындығы да оның дәргейіндегі кітапта жазулы. Міне мұның бәрі
Алла үшін оп-оңай. Бір-бірімен тоғысса да, тоғыспаса да, екі теңіз суы бірдей болмайды. Мынаның суы ішуге жарамды тұщы, ал ананың суы тұзды да ащы. Соған қарамастан екеуінен де жас ет жейсіңдер, және інжу маржан сынды сән үшін тағынатын әшекей бұйымдарын шығарасыңдар. Кемелердің теңізде суды қақ жарып жүзіп бара жатқанын да көресің. Міне осының бәрі сендерге оның шексіз шарапаты мен түгесілмес қазынасынан өз несібелеріңді табуларың және осынау нығметтері үшін оған үнемі шүкіршілік етулерің үшін. Ол түнді күндізге қосып, күндіз артуда, және күндізді түнге қосып, түнді ұзартуда, күн мен айды да сендерге қызмет еттіру үшін өзіне бағынышты қылды. Олардың әрбірі өз үшін алдын ала белгіленген ақтық сәтке дейін көк жүзінде ағызып кетіп барады. Міне, осының бәрін істеген Раббыларың Алла, бар билік, шексіз үстемдік бір өзінің қолында. Ал одан өзге сиынған құдайларың болса, бір тал дәннің қабыршығына да өздігімен иелік етіп, билігін жүргізе алмайды. Сендер оларға қанша жерден дұға етіп, жалынып жалбарынсаңдар да, олар дұғаларыңды естімейді. Естіген күнде де дұғаларыңа жауап қата алмайды. Ал қиямет күні олар өздерін Аллаға серік еткендеріңді жоққа шығарады. Ешкім сені барлық нәрседен толық хабардар болған Раббың сияқты ақиқаттан хабардар ете, яғни ешкім саған Раббың сияқты ақиқатты жеткізе де, түсіндіре де алмайды. Уа адамдар, Алланың алдында барлығың пақырсыңдар, бәрің де оған мұқтажсыңдар. Алла болса ғани, ешкімге және еш нәрсеге мұқтаж болмаған сарқылмас байлық иесі, Хамид, бәріңнің мұң-мұқтаждарыңды өтеп, ризық несібелеріңді жеткізетін Раббыларың ретінде бар мадаққа әрі үздіксіз ұлықтауға әбден лайық. Егер ол қаласа, сендерді жоқ қылып орындарыңа Алланың алдында өздерінің қаншалықты пақыр екенін және бар байлықтың бір Алланың сарқылмас қазанынан келетінін жете түсінген, өзіне лайықты құл, пайғамбарына лайықты үмбет болатын жаңа қауым, жаңа ұрпақ әкеледі. Бұл Аллаға бұйым емес. Біреудің күнәсін басқа біреу арқаламайды. Һәм біреу үшін біреу жауапқа тартылмайды. Егер күнәсі батпандай ауыр болған пенде, күнәсін көтерісуге басқа біреуді көмекке шақырса, көмекке шақырылған кісі оның ет жақыны болса дағы, оның ауыр жүгінен мысқалдай да арқаламайды. Сен тек Раббыларын көрмесе де, одан қатты именетін және намазды кемеліне жеткізіп, үзбей әрі уақытлы оқитын жандарды ғана сақтандыра аласың. Кімде-кім жалған сенімдер мен күнә атаулыдан арылатын болса, өз пайдасы үшін арылады. Ақырында бәрі де Аллаға қайтады. Соқыр мен көретін адам бірдей болмайды. Қараңғы түнектер мен жарық нұры да бірдей емес. Көлеңке мен аптап ыстық та тең емес. Сондай-ақ тірілер мен өлілер де тең болмайды. Расында, Алла ақиқатты қалаған құлына ғана естіртеді. Ал сен қабірлерде жатқандарға еш нәрсе естірте алмайсың. Сен тек естіртуші ғанасың. Адамдар мен жындардың тура жолға түсуіне жауап демессің. Еш күмәнсіз, біз сені иман мен ізгі істердің қарымтасы кешірім, мейірім, мол сияпат екенін сүйіншілеуші, әрі азғындық, қиянат, зұлымдықтың ақыры ауыр азап екенін ескертуші етіп, ақиқаттың нақ өзі болған, яғни Құранмен жібердік. Адамзат тарихында ішінде бірде-бір ескертуші болмаған үмбет жоқ. Уа Мұхаммед, егер олар саған өтірікшісің деп, өзіңді де, сөзіңді де жалғанға шығарса, анығында олардан бұрынғы қауымдар да өздеріне келген хақтың елшілерін жалғанға шығарғандын. Оларға да өз пайғамбарлары ақиқатты көрсететін ап-айқын дәлелдермен
өсиетке толы илахи парақтармен және Тәурат пен Інжіл сынды адамдардың көкірегіне иман нұрын ұялататын нұрлы кітаптармен келген болатын. Ақырында күпірлік еткендердің сазайларын тартқыздым. Менің жоққа шығаруым қалай болады екен, көрсін. Алланың көктен жауын жаудырғанын, сөйтіп оның түссіз, дәмсіз, әрі иіссіз сумен түрлі түсті иісі мен дәмі де әр алуан өнімдер өндіріп, жемістер өсіргенімізді көрмеймісің? Тауларда да, ондағы топырақтың түр түсіне қарай, ақ, қызыл және басқа да түрлі түсті һәм қара жолдар мен жолақтар бар. Сондай-ақ адамдар, хайуанаттар және ірілі ұсақты үй жануарлар да түр түсі жағынан алуан түрлі болып келеді. Шынтуайтында Алладан құлдарының арасынан тек ғұламалар ғана шын именеді. Шүбәсіз, Алла азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, ғафур. Құлдарының күнәлері қанша жерден ауыр болса да, тәубелеріне келген жағдайда оларға өте кешірімді. Расында Алланың кітабын лайықты түрде оқитын, намазды да кемеліне жеткізіп үзбей әрі уақытылы оқитын, сондай-ақ өздеріне ризық несібе ретінде берген нығметтеріміздің бір парасын ізгілік жолында жасырын әрі жария түрде жұмсайтындар, әсте зиянға ұшырамайтын, берекелі саудаға үміт арталады. Өйткені Алла оларға тиісті сауаптарын толық береді. Оған қоса, оларға шексіз шарапатын төгіп, берер сый-сияпатын арттыра түседі. Алла өте кешірімді. Әрбір игілікті ниет пен істің қарымын еселеп, артығымен беруші. Уа Мұхаммед, саған біз уахи еткен осынау кітап тұнып тұрған таза ақиқат һәм өзінен бұрын түскен илахи кітаптарды тұнығы лайланбаған қалпында растаушы. Шүбәсіз, Алла құлдарының жай күйінен толық хабардар және оларды әркез көріп бақылап тұрушы. Пайғамбардан кейін осынау кітапты пенделеріміз арасынан өзіміз таңдап алған құлдарымызға оны көздің қарашығындай сақтасын, оны басшылыққа алсын, һәм өзгелерге де үйретсін деп асыл мұра етіп қалдырдық. Алайда олардың арасында осынау ұлы міндетті лайықты түрде атқармай, күнәға белшесінен батып, өз-өздеріне зұлымдық жасаушылар бар. Олардың ішінде оны бірде басшылыққа алса, бірде алмай, екі ортада дел-сал болып жүргендер де бар. Сондай-ақ олардың арасында Алланың қалауымен қайырлы істерде алдына жан салмайтын ізгі жандар да бар. Міне, Алланың ең үлкен шарапаты осы, яғни Алланың қалауымен пайғамбарға лайықты түрде мұрагер болу. Оларға берілетін сый қисапсыз, нығметке толы мәңгілік бақыт мекені, адын жұмақ бақшалары. Олар сонда адын жұмақ бақшаларына ерекше ілтипатпен кіреді. Онда алтын білезіктер мен інжу тағынып жарқырап шыға келеді. Ондағы киімдері де жібектен болады. Сонда олар бар мадақ пен шексіз шүкіршілік қайғы-мұңды бізден мәңгілікке аластаған Аллаға арналады. Шүбәсіз, Раббымыз, күнәміз қанша жерден үлкен болса да, тәубеге келгенімізде кешіре білетін өте кешірімді. Әрбір игілікті ниет пен істің қарымын еселеп, артығымен беруші деп, Аллаға мадақ жаудырып алғыс білдіреді. Сондай-ақ, ол бізді шексіз шарапаты һәм ерекше мархаматымен мәңгі бақи тұрақтайтын құтты мекенімізге орнықтырды. Біз енді мұнда машақатқа тап болып, жүдеп жадау дегенді және қажып қалжырау дегенді мүлдем білмейтін боламыз деп айтады. Ал күпірлік қылғандарға келсек, олар үшін жаһаннам оты бар. Онда олар бір жола өліп, азаптан құтылып кететіндей өлімге бұйырылмайды, және оларға кесілген тозақ азабы да мүлдем жеңілдетілмейді. Міне, біз әрбір шектен шыққан қиқар кәпірді осылай жазалаймыз. Тозақта олардың құлындағы даусы құраққа шығып, «Уа Раббымыз, садаған кетейік,
Бізді мына тозақтан шығара көр, дүниеге қайтаршы. Бұрын соңды істеген теріс істерімізден бөлек игілікті істер атқарайық дейді. Сонда оларға, сендерге ақылға салып, ойланатын адам емін-еркін ойланып, ғибрат алатындай, һәм өзінің жаратылыс мақсатына қарай әрекет етіп, біраз игілікті істі тындырып тастайтындай жеткілікті ғұмыр бермедік пе? Онымен қоймай, сендерге ескертуші ретінде пайғамбар да келген еді. Енді азаптың дәмін татыңдар. Күпірлікте қасарысып, өзіне һәм өзгелерге зұлымдық жасаған залымдардың медеткері болмайды делінеді. Шүбәсіз Алла күллі аспан әлемі мен жердің бар құпиясын толық білуші. Ол шүбәсіз көкіректердегі бар сырды, яғни ондағы барлық ойлар мен ниет пиғылдарды толықтай біледі. Ол сендерді жер бетінде халифалар қылды. Яғни Алла сендерді жер бетін көркейтетін, онда өзінің үкімі, орнатқан заңы бойынша өмір сүріп, ондағы өзге жаратылыстарды меңгеретін өзінің өкілдері қылды. Ендеше бұдан бұлай кім-де-кім Құдайын танымай күпірлік қылса, оның күпірлігі өзіне, өз сорына. Кәпірлердің күпірлігі Раббыларының құзырында өздеріне деген ашу ызаны ғана арттырады. Кәпірлердің күпірлігі олардың зияны мен өкінішін ғана арттырады. Оларға өздеріңше Аллаға серік етіп, жалбарынған құдайларыңа қараңдаршы, олар жердің қай бұрышын жаратыпты? Қане, маған көрсетіңдерші. Жоқ әлде олар аспан әлемін жаратуда һәм меңгеруде Аллаға серіктес, ортақтас болып па де? Я болмаса, біз бұл мүшриктерге бір кітап беріп, олар сондағы бір айқын дәлелге сүйеніп, Алладан өзгеге табынып жүрме? Жоқ, әсте олай емес. Анығында Аллаға өзгелерді серік етіп қосып, күнәға белшесінен батқан залымдар бірін-бірі жалған уәдемен алдарқатып қана жүр. Яғни бұл пұттар Алланың құзырында бізге шапағат етеді деп, өз-өздерін алдап жүр. Шүбәсіз, күллі аспан әлемі мен жерді күйреп жоқ болып кетуден сақтап, ұстап тұрған бір Алла. Егер жер мен көк күйреп зауалға ұшырар болса, онда ол екеуін одан басқа ешкімде сақтап қала алмайды. Алла құлдарының мұншама күнәларына қарамастан, күні бүгінге дейін жер мен көкті күйретпей ұстап тұрса, демек ол Халим, құлдарын бірден жазаламайтын, сондай сабырлы, ғафур, өте кешірімді. Әйтсе де, кезінде мүшриктер егер өздеріне, өзге үмбеттерге келгендей ескертуші пайғамбар келер болса, онда тура жолды ұстанып, хақ дінді басшылыққа алуда өзге үмбеттерге қарағанда анағұрлым озық болатындарын айтып, бар ынта жігерлермен Алланың атымен ант су ішкен еді. Алайда, өздеріне көптен күткен ескертуші пайғамбар келгенде, бұл оларды хақ діннен тек одан арман үркітіп безіндірді. Өйткені олар жер бетінде көкірек керіп дандайсиды, өзгелерге қулық сұмдық ойлап тұзақ құрады. Алайда біреулерге арамдық ойлап құрылған тұзақ тек өз иесін орға жығады. Әлде олар өздері сияқты өзгелерге арамдық ойлап, ақырында Алланың қаһарына ұшыраған бұрынғы қауымдардың кебін киюді күтіп отыр ма? Олай болса, Алланың заңынан ешқандай өзгеріс таппайсың. Алланың заңынан ешқандай өзгертушілік те таппайсың. Яғни, Алланың пенделерінің қай сенімі мен қай қылығына қалай қарайтындығы, әрі қарымталарын қалай қайтаратындығы иләһи заң түрінде белгілі, әрі әсте өзгермейді. Олар жер жаһанды кезіп, өздерінен бұрын күпірлікте қасарысып өткен қауымдардың ақырының не болғанын өз көздерімен көріп, ғибрат алмай ма? Анығында олар бұлардан анағұрлым күшті болатын. Алайда күллі аспан әлемінде де, жерде де еш нәрсе Алланы дәрменсіз ете алмайды. Ол Алим, барлық нәрсені білуші, Қадир.
шексіз құдірет иесі. Егер Алла адамдарды істеген күнәлары үшін бірден жазалайтын болса, онда жер бетінде бірде-бір қыбырлаған тіршілік иесін қалдырмас еді. Алайда Алла оларға мұрсат беріп, істерін белгілі уақытқа дейін кейінге қалдыруда. Оларға берілген уақыт таусылып, ажалдары жеткенде Алла істеген істеріне қарай қарымталарын қайтарады. Шүбәсіз Алла құлдарын толық көріп бақылауда.